Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2018 жылғы 19 маусымдағы жарлығына сәйкес оңтүстік Қазақстан облысының Түркістан облысы болып аталуымен облыстық ішкі істер департаменті Түркістан облысының полиция департаменті деп қайта құрылды. Шымкент қаласына республикалық маңызы бар қала мәртебесін беру және облыс орталығын Түркістан қаласына көшіру туралы жарлыққа қол қойғалы отырмын. Бұл өзгеріс енді ғана даму үстіндегі тарихи өңір, рухани астана, Түркістан қаласының қайта еңсесін тіктеуіне өзіндік үлесін қосты. Түркістандық тәртіп сақшылары полиция департаментінің басшысы полиция генерал-майоры Қайрат Дәлбековтің басшылығымен облыстағы қылмыстық ахуалды тұрақтандыру үшін бар күш-жігерлерін салды. Облысымызды тұрғындарға қауіпсіз әрі сақшылардың көмегін қол жетімді ету үшін кадр жағына да баса мән берді. Жаңа облыс орталығында тәртіп сақшыларының санын көбейтіп, қылмыстың алдын алу жағын бақылауда ұстауда. Бірқатар басқарма бөлімдердің басшылары ауыстырылды. Тәжірибелі жас полицейлер жұмысқа тартылды. Соның нәтижесінде жыл ішінде қылмыс едәуір азайды. Барлық құқық бұзушылықтар саны 25-7%-ға кеміді, яғни өткен 2018 жылы 10.587 құқық бұзушылық болса, 2019 жылы ол 7.862-ге түсті. Қылмыстар 23-4%-ға, қылмыстық теріс қылықтар 39-3%-ға азайған. Кадр саясаты басқармасының қызметкерлері 16 аудан бойынша барлық талапкерлерге оқу ордаларына, мамандық таңдауға кіріскен бітіруші түлектерге арнайы дәрістер өткізді. Облысқа қарасты Түркістан, Түлкібас, Қазығұрт, Жетісай, Сайрам, Созақ, Бәйдібек, Сарыағаш, Отырар, Келес, Мақтаарал, Төле Би, Шардара, Арыс аудандары мен Кентау және Түркістан қалаларында ішкі істер органы саласына қызметке орналасу бойынша тиянақты түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Кадр мамандары әрбір білім ордасына, жоғарғы оқу орындарына барып, талапкерлермен, бітіруші түлектермен кездесті. Сондай-ақ жұмысқа қажетті деген құжаттар тізімі жазылған қағаз бүктемелер тапсырылды. Жыл басынан бастап облыс көлемінде қылмыстың алдын алуға және оның тез арада ашылуына бағытталған профилактикалық іс-шаралар ұдайы жүргізіліп келеді. Мәселен, айыппұлдарды өндіруге байланысты борышкер, мал ұрлығы бойынша мал ұрысы арқан, жол апаттарын болдырмауға байланысты автобус құқықтық тәртіп, заңсыз жүрген шетелдіктерді анықтауға қатысты заңсыз келуші, шекара, тәртіп бұзушылықтарын азайту және болдырмау үшін іздеу, пәтер, отбасында және көшелер мен кейбір орындарда орналатын тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алуға қатысты зорлық-зомбылықсыз 16 күн, тұрмыс, стоп-трафик секілді түрлі бағыттағы шаралар кезең-кезеңімен іске асырылып, атқарылып келеді. Осындай жүйелі жұмыстардың арқасында зорлық-зомбылық 28-9%-ға, бөтеннің мүлкін ұрлау 31-7%-ға, пәтер ұрлығы 7-4%-ға, мал ұрлығы 34-1%-ға азайды. Алаяқтықтың алдын алу мен болдырмау мақсатында халық арасында да бейнероликтер арқылы түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде алаяқтық өткен жылмен салыстырғанда 19%-ға азайып, ашылуы 99%-ды құрап отыр. Тұрғын үйлер мен пәтерлерді тонап, оңай олжаға кенелетіндер бойынша да полицейлер тарапынан ауқымды жұмыстар атқарылуда. Соның нәтижесінде тонау 37-9%-ға азайды. Мәселен, 2019 жылдың 21 маусымында Сайрам ауданында кәсіпкердің үйіне қаруланған қарақшылар шабуыл жасайды. Қылмыскерлерге отағасы тойтарыс беріп, полицияға хабарлайды. Алайда күдіктілер ол жерден тез арада ізін суытқан. Бұл қылмысты жедел түрде ашу үшін полиция департаментінің полицейлері бірден сол аймаққа барып, 3 күн ішінде ізін жасырған күдіктілерді құрықтады. 2019 жылдың 7 маусым күні Арыста 2 инкассатор қызметтік көлігімен бірге із-түзсіз жоғалып кетті. Инкассатор көлігінің ішінде ауыл тұрғындарының зейнетақысы мен жәрдемақысын төлеуге арналған 7,5 миллион теңгеден астам қаржы болған. Оқиға орнына департамент басшысы Қайрат Дәлбеков тәжірибелі қызметкерлермен бірге аттанып, күрмелі істің шешілуіне себепші болды. Осылайша оқиға орын алған күні шамамен сағат 20:00-де 2 инкассатордың денелері табылды. Ал келесі күні инкассаторларды өлтіріп ақшасын алып қаруланған күдікті де ұсталды. Арыс қаласынан 2,5-3 шақырым жерде автокөлік Лада Ларгус автокөлігі табылды. Ішінде қылмыс белгісі болды, қандақтары анықталды. Осындай нәтижелі істердің арқасында қарақшылық қылмыстың тіркелуі 27-6%-ға төмендеді.
Бүгінгі таңда ең өзекті мәселелердің қатарында тұрған мал ұрлығы мен жол апаттары да еш тыйылар емес. Өткен жылмен салыстырғанда жол апаты 0,8%-ға өсті. Дей тұрғанмен жарақат алғандардың саны 1,4%-ға төмендеді. Облыстық полиция қызметкерлері жүргізушілер үшін жол бойында арнайы іс-шараларды ұйымдастырып, халыққа тегін бауырсақтар мен ас суларды, жол қауіпсіздік ережелері жазылған брошюраларды таратты. Оған қоса облыстағы барлық қоғамдық көліктердің жүргізушілеріне түсіндірмелер жүргізілді. Қала ішіне бейнебақылау камералары көптеп орнатылып, жол ережесін бұзушыларды бақылайтын арнайы полиция қызметкерлері де үзіліссіз жұмыс жасауда. Сондай-ақ патрульдік полиция қызметкерлерінің жұмыс сапасына да баса мән берілуде. Жол ережесін бұзып немесе заңды белшесінен басқандарды анықтаған сәтте құқық бұзған адамның қатысуымен жедел түрде электронды хаттама толтыру үшін кезең-кезегімен планшеттер үлестірілді. Мал ұрлығына байланысты облыс көлемінде түрлі іс-шаралар ұдайы ұйымдастырылуда. Әсіресе мал иелерінің қараусыз бос жайылымдарға жібере салатын төрттіліктер, қора-жайлардың дұрыс бекітілмеуі салдарынан барымташылар ұсталса да қылмыс саны азаяр емес. Тұрғындардың басым бөлігінің салғырттығынан оңай олжаға кенелетіндер саны артуда. Алайда облыс полицейлері тарапынан мал ұрлығы бойынша қарқынды жұмыстар жасалуда. Үш жақты келісім қолға алынып, оның іске асырылуы басшылар тарапынан назарға алынған. Сонымен қатар Түркістан облысы полиция департаментіне қарасты криминалдық полиция басқармасының қызметкерлері жиі іс-сапарларға шығып, аудандарда профилактикалық шараларды ұйымдастырып, қылмыскерлерді құрықтауда. Соның нәтижесінде көптеген мал басы иелеріне қайтарылып, сақшылар азаматтардың алғыстарын арқалауда. Мал ұрлығы көптеп орын алатын аймақтарда халықпен кездесулер ұйымдастырылуда. Мал ұрлығы бойынша 33 қылмыстық топ пен 1000-ға жуық мал басы иелеріне қайтарылды. Түркістан облысында төтенше жағдай. Еліміздегі ең ірі қару-жарақ сақтайтын әскери қоймада жарылыс болып, Арыс қаласының 45 мыңдай тұрғыны жаппай көшірілді. Арыс қаласында жойқын жарылыс орын алды. Салдарынан арыстықтар үйлерін тастап бас сауғалау үшін жан-жаққа қашты. Кейбіреулері бір-бірін жоғалтып алса, енді бірі қатты үйленгендіктен үйлерінен шықпай, қорқыныштан сол маңда қалып қойып жатты. Осы сәтте облыстық полиция басшылары мен қызметкерлері Арыстағы тұрғындарға қол ұшын созу үшін еш ойланбастан бірден аттанды. Арыс аудандық полиция бөлімінің полицейлері де тұрғындардың амандығы үшін ұйқысыз талай күндерді бастан кешірді. Әрбір қызметкер көмекке мұқтаж адамдарды аман алып қалу үшін көліктеріне мінгізіп қауіпсіз аймақтарға жеткізді. Тіпті жаяу жол бастап, жалғыз өзі 100 адамды қауіпсіз жерге көшірген полицейлер де болды. Ал үйлерінен шыға алмай қалған егде жастағы қариялар мен ақсақалдарға тәртіп сақшылары арнайы барып, қызметтік көліктерімен жақын туыстарына жеткізді. Ас емес дертімізге шипа болса деген науқас жандарға да қолдан келгенше көмектесіп, қажетті медициналық құрылғылармен, дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етті. Жақсылық еткен алғыс алады деп дана бабаларымыз айтқандай, елбасына қара бұлт үйірілген сәтте арыстықтар үшін полицейлердің бір күндік жалақылары аударылып, тегін ас сулар, қажетті деген заттардың барлығы мұқтаж адамдарға үлестірілді. Өз кезегінде елбасына қауіп төнген сәтте қастарынан табылған қайсар полицейлерге тұрғындар ризашылықтарын айтып, ағынан жарылды. Арыс халқы, мына төбемізде тұрған полиция қызметкерлері рахмет. Тамағымызды бәрін дайындап беріп жатыр. Спасибо большое ребятам, дай бог им здоровья, таких бы побольше. Ребят, которые не отказывают и не отказались ехать на такие взрывы. Взрывы очень страшные было, земля гудела. Тоже так дожили, как и мне, 78 лет, чтобы и вам было 78 лет, и вы были живы и здоровенькие. Спасибо вам, рахмет. Осылайша елбасына күн туған сәтте тәуекелге бел буып, халықтың амандығы үшін жан аямай қызметін адал атқарған, бойларында қайрат арындаған сақшылар Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі тарапынан марапатталды. Мен өзімнің жарлығыммен осы оқиға кезінде ерлік пен жанқиярлық көрсеткен және міндетін адал атқарған бір топ азаматтарды мемлекеттік наградалармен марапаттадым. Арыс қаласынан Монтай тас бағытынан және Байырқұм бағытынан шығатын бір ғана көпір бар. Сол көпірдегі тек қана бір ғана машина сияқты. Сол жердегі автокөліктердің оңай өтуін біз қадағаладық сол жерде. Қиын деп те
енді қорқынышты да екеуі де болды ғой, бірақ біз қазір осы қызметке қабылдаған алдында, мемлекет алдында ант бергеннен кейін сол антымызға адал болып, және бұл біз істеп отқан нәрсеміздің бәрі марапат үшін емес, бұл біз өзіміздің міндетіміз үшін істедік. 2019 жылдың қыркүйек айында киелі қаламыздағы көрікті ғимараттардың бірі отқа оранды. Ғимараттың бірінші қабатында газ цистернасы жарылып, бірнеше полиция қызметкерлері мен өрт сөндірушілер зардап шекті. Тілсіз жауға оранған ғимарат ішінде шетелден келген азаматтар мен небәрі 4 жасар сәби кілттеулі бөлмеде қалып қойған. Осы сәтте полиция қызметкерлері жедел әрекет етіп, түркиялық азаматтар мен кішкентай бүлдіршінді өрттен дін аман алып қалу үшін барын салды. Тәртіп сақшысының батыл әрекетінің нәтижесінде олар аман есен шығып, алғыстарын жеткізді. Sonra Kanat Bey benim kolumdan tuttu hızlıca. Kanat Mırza bizге көмектесті. Ол кісі мені қолымнан ұстап сыртқа алып шықты. Ол жерде біз жаңағы тепшектен түсіп жатқан кезде оттың жанып жатқанын көріп, түсуге қорқып тұрған болатынбыз, бірақ ол кісі бізді сол жерден алып өтіп, бізге жәрдем беріп, сыртқа алып шықты. Сол жағдайда біз ішіне кіріп, тексеру барысында ол жерде бір 3-ші этаждан 2 түрік азаматын алдымнан кездестіріп қалдым. Екеуі коридорда қашып келе жатыр екен. Эвакуация жасап, жаңағы инспекторлеріме тапсырып атқан кезде гостиница жарылды. МПС-тің замы Кенжебай Баққали ацепленияда тұрған халықты ұстап, сол жерден рациясымен бізге қарай жүгірді. Ішінде бір қыз қалып қапты деп. Төтенше жағдай инспекторы Түймебаев Болат екеуміз бірге жүгіріп ішіне кірдік. Үшінші есікті тепкен кезде магнитпен жауық тұрған есік ашылмады. Содан екеуміз күштеп түйіп сындырып кіріп, ішіне кірген кезде Болат терезенің қасында отырып қалған қызды алып көтеріп маған берді. Мен алдымда лестницадан басымды бұғып шыққанымда бір где-то 10 метр жерде шешесі тізерлеп бізге қарай ұмтылып жылап тұр екен. Оны полиция қызметкерлері қолынан ұстап жаңағы тұр екен. Сол жерде қызды табыстады. Өз кезегінде ерлік ескеріліп, тәртіп сақшылары лайықты марапаттарын алды. Бүгінгі таңда президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты Қазақстан халқына жолдауы полиция қызметкерлері арасында талқыланып, соған сәйкес жұмыстарды жандандыру жақтары іске асырылуда. Мәселен, халықпен тиімді кері байланысты орнату мақсатында әлеуметтік желілерде азаматтар мен желі қолданушылар арасында тығыз жұмыстар жасалуда. Полицияның күнделікті атқарып жатқан қызметтерін халық алдына көрсетіп, ашық түрде жариялап, бүкпесіз тікелей эфирлер және басшылардың сол сәтте түскен сұрақтарға бірден жауап беруі, ашық сұхбаттар, түсіндіру жұмыстарына негізделген бейнероликтер мен қабылдаулар іске асырылуда. Түркістан қаласының туристік аймаққа айналуына байланысты туристік полиция құрылды. Туристік полиция қасиетті қаладағы теңдесі жоқ Қожа Ахмет Яссауи кесенесі мен Отырар ауданындағы Арыстанбаб мавзолейінде күнделікті туристердің қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, оларға бағыт-бағдар көрсету мақсатындағы жұмыстарды атқаруда. Сондай-ақ шетелден келген азаматтарды тіркеуді жеңілдету үшін көші-қон қызметтерін көрсету орталығы салынып, іске қосылды. Бүгінгі таңда ол шетелдіктер үшін толықтай жұмыс жасап, тиісті қызметтерін көрсетуде. Халыққа полицияны ашық және қолжетімді ету үшін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен облыстағы барлық қала, аудандық полиция басқарма бөлімдерінің жанынан азаматтарды қабылдау бөлмелері ашылды. Полицияға қатысты өзекті мәселелермен келген әрбір тұрғынға ыңғайлы болу үшін аталған ғимараттар заманауи жабдықтармен жабдықталып, аптаның 5 күнінде таңғы сағат 9:00-ден кешкі 20:00-ге дейін қызмет көрсетеді. Сонымен қатар, халықты полиция басшыларының кезексіз және оларға тиімді уақытта қабылдау үшін әр айдың белгіленген бір аптасының жұма және сенбі күндері жолда қабылдау атты республикалық акциясы өткізіліп тұрады. 2019 жылдың сәуір айының 5-6-сынан бастап ұйымдастырылып келе жатқан акция ауа райы жылы болған сәтте адамдар көп шоғырланған орындар мен ашық аспан астында, ал салқын мезгілдерде азаматтарды қабылдау бөлмелерінде өткізіледі.
Қайырымдылық жасау парызымыз деген полиция департаменті басшысының тапсырмасымен облыс полицейлері өздеріне қарасты аумақтарда тұратын аз қамтылған отбасыларға, көмекке мұқтаж және тұрмысы төмен азаматтарға қаржылай материалдық көмектер көрсетілуде. Сондай-ақ балаларды оңалту орталықтары, балалар үйі мен жетім жесірлер де назардан тыс қалып жатқан жоқ. Ардагерлер мен мектеп оқушыларына да көңіл бөлініп, арнайы кездесулер өткізілуде. Сондай-ақ басқа да көмекке мұқтаж жандардың тұрғылықты мекен-жайларына полицейлер әдейілеп барып, сый-сияпаттарын табыстап, алғыстарға бөленді. Алдағы уақытта да мұндай маңызды жұмыстар атқарылып, халықтың мызғымас тыныш ұйқысы үшін қылмыскерлерді азайту мен қылмысты мүлде болдырмау мақсатында өз жалғасын таба бермек. Сіздердің сенімді полицияларыңыз әрқашан қызметте.